Күшті. Мынау төс еті, мынау салған көкөністеріміз, картоп, мынау наны, мінекей, жаңа рулет нанымыз, орама, орама. Мынау орама нан деген керемет екен. Жұқа қылып ысып, еттің наны қылып ысып, арасына түр май ғана жақтық, өте дәмді болады екен, керемет екен. Мынау буға піскен нан өте жақсы екен, тамаша. Еті де керемет, мінекей, жұп жұмсақ, міне, түсіп жатыр, міне, түгел. Нағыз үлкен кісілер жейтін нәрсе екен. Төсі қалай күшті, тамаша, бәрі де жұп жұмсақ. Кастрюльге қайнатсаң, бұлай болмайды, мына қазанға қайнатқасын, тіпті керемет болады. Ашсаң, былай шығады, мінекей, ешқандай түк жабыспаған. Ал буға, ай, неге ішіне салсаң, мынаны бәрі жабысып, бұндай болмайды. Мынау деген кәдімгі прям жай да жей беруге болады былай қылып, тамаша болған. Әсіресе мынау жас ет болғаннан кейін тіпті әдемі болып тұр. Қойдың еті свежий, әдемі ет, өте дәмді, керемет болып. Енді солай істейміз. Де, осылай істеңіздер, біз де істейміз осылай қылып. Әдемі екен, өте дәмді, өте жақсы, тамаша.